Назиркені таңдады. Рахмет, рахмет. Сіздерде микрофон бар ма? Қазір? А, болды. Қазір сізбен әңгімелесетін боламыз, тілдесетін боламыз. Өз-өзіңізге келіп алыңыз, ерекше толқып тұр екенсіз. Қазір кезекті жарнамаға берейік, одан кейін ары қарай жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Тікелей эфирдегі жұмысымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Ортаға Назерке шықты. Назерке, өзіңізді таңдап келді, алғашқы үміткер. Қандай жігіт келді деп ойлайсыз, қандай сезімдесіз? Барынша ойымнан шығады деп үміттенемін. Енді сізден сұрайын, мен сіздің студентіңізбін ғой. Сіздің сезіміңіз қандай студентіңізге? Иә, айтпақшы, алдында сіздермен танысқан кезде бет-әлпетіңізге қарап қоям, бір жерде көрген сияқтымын деп. Шынымен де Назерке менің студентім екен. Жаңағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде жұмыс жасаймын ғой, аға оқытушысымын, журналистика, филология факультеттерінде сабақ берем, студенттер өте көп. Дегенмен сіз апай дегеннен кейін бірден танып қойдым, ойламаппын бұл жобада кездесеміз деп. Енді сізге келген үміткермен танысайық. Танысайық, иә. Алдымен барлығымыз танысып алайық. Келіңіз. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Сізбен танысайық. Есім Арман. Арман? Иә, иә. Өте қуаныштымыз. Жасыңыз? 2000 жылғы ма? 2000 жылғы. Сонда жасыңыз? 20-да. 20-да. Енді толама 20-ға деп ойлағам ғой, сол үшін нақтылап сұрап жатырмын. Назеркені таңдап келіпсіз. Иә. Қандай қырлары ұнады, қандай қасиеттерін байқадыңыз? Енді телевизордан көрдім алғаш рет. Сосын Инстаграмнан қарап 2-3 күн. Дауысыңызды қаттырақ шығарсаң. Сосын Инстаграмнан қарап 2-3 күн бойы. Сосын келдім. Инстаграмнан не байқадыңыз? Не байқады дегенде, өзім байқадым. Иә. Қызықтап қарап күнде. Сол. Енді өзіңізбен де жақынырақ танысайық. Қай жақтың тумасы боласыз? Назеркеге кішкене естілмей жатыр. Естіп тұрған жоқпын, дауысыңыз шығарасыз ба? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Иә? Моңғолияның тумасымын негізі. Кішкене қолдау көрсетіңдер жігіттер. Еш қысылмаңыз, бізге естілгенмен өзіңізге өзіңіз келіп отырсыз ғой, Назеркеге кейбір ақпарат естілмей қалуы мүмкін, сондықтан барынша дауысыңызды шығарсаңыз. Отбасыңыз, қай жақтың тумасы боласыз? Мен өзім Моңғолияның тумасымын. Қайдан? Қазір осында тұрып жатырмын өзім. Қайдан? Моңғолия елінен келген, бірақ ұлтыңыз? Қазақ. Қазақ. Әкеңіз де, шешеңіз де? Иә, әкесім қазақ барлығы. Бауырларыңыз бар ма? Бауырларым бар. Екі әпкем, бір қарындасым бар. Жалғыз ұлсыз? Иә, жалғыз. Барлықтарыңыз бірге тұрасыздар ма, жоқ әпкелеріңіз тұрмысқа шыққан ба? Әпкелерім тұрмысқа шыққан, қазір мен өзім тұрамын бөлек. Жалғыз? Жалғыз дегенде балдар бар қасымда. Пәтер жалдап тұрасыз. Иә, иә. Жұмысыңыз бар ма? Жұмысым бар. Оқисыз ба? Оқимын, жұмыс бар қазір. Қайда оқисыз? Бізге қызық, ренжімеңіз енді. Кішкене Назеркеге де қызықты ақпарат деп ойлаймын өзіңіз туралы. Автомобиль жол академиясы қазір дейді айтады ғой. Иә. Сонда 2-ші курс бітірдім, мен 3-ші курсқа ауысып отырмын. 3-ші курста. Иә. Сіз Назерке нешінші курста едіңіз? 4-ші курсқа көштім. 4-ші курсқа көштіңіз. Бұйырса бітіремін. Ал сіздің үміткеріңіз 3-ші курсқа көшті. Иә, енді бір жас менен кіші екен, оқасы жоқ. Жақсы бәрі. Менің негіз талабымда, 21 мен 25 жас аралығындағы ер азамат болатын. 20 жаста ештеңе етпейді. Мен жалпы негізі анам әкемнен 3 жасқа үлкен. Иә, сондықтан ол білінбейді деп ойлаймын. Бастысы ер азамат мінезді болса, ол білінбейді жас аралығы деп ойлаймын. Мен негізі сіз көріп отырған жоқсыз ғой, сізге келген үміткерді. Былай қарайтын болсам, сырт көзге әдемі жарасатын сияқты. Енді сыртқы келбеті, бет әлпеті жарасқанмен, ішкі жан дүниесі, мінезі қаншалықты бір-біріне сай келеді екен. Енді уақыт көрсете жатар. Сұрағыңыз болса, Назерке, қоя беріңіз. Қош келдіңіз, Арман. Рахмет, мен таңдап келгеніңізге. Алғашқы үміткерімсіз. Сіз Алматыда тұрасыз, иә, қазір? Иә, иә, Алматыда тұрамын. Ата-анаңыз барлығы Алматыда қаласында тұра ма? Жоқ, ата-анам Моңғолияда қазір. Ата-анаңыз Моңғолияда тұрады? Иә, иә. Сол жақта бизнестер бар, өзім сол жақта соны жүргізіп, қазір сол жақта тұрады. Дауысыңызды естіп тұрған жоқпын. Кішкене қаттырақ шығарасыз. Қазір олар сол жақта тұрады Моңғолияда. Өздерінің бизнестері бар, соны жүргізіп сол жақта тұрып жатыр қазір. А, сіз Алматыда өзіңіз жалғыз тұрасыз ба сонда?
Әпкем бар, туған әпкем. Аха, туған туысқандарыңыз Монголия елінде ма сонда барлығы? Иә, біраз сол жақта, біраз осы жақта. Былай жасақшы, иә, әңгімені жалғастырмас бұрын. Сіздің көмегіңіз керек болады, келе ғойыңызшы абылай. Енді тікелей эфир ғой, мына жерде тұрған микрофонды сәл ғана жағасына көтеріп қойсаңыз, білесіз ғой, қалай жасау керек екенін. Әйтпесе, Назеркеге ұнасын, алғашқы және соңғы үміткер болсыншы деген оймен кішкене ақпараты да түсінікті болсын деп. Дауысыңызды шығарыңыз, иә, қысылмай, ұялмай. Қазір қалай болды, жігіттер, қыздар, тексеріп алыңыздаршы. Жалғастыра беріңіз. Сіз жалпы мені Инстаграмда ғана көрдіңіз ба, сонда жақында білдіңіз ба, әлде бұрыннан мені қарайсыз ба Инстаграмда? Жо, бұрыннан қарамаймын, 3 күн болды сен қараған. Сонда 3 күн ішінде тез шешім қабылдап маған келдіңіз ба? Енді танысып көрейін деп келдім. Жалпы отбасыңызға айттыңыз ба, осындай бағдарламаға барамын, Назерке деген қыз деп? Иә, айттым, ешқандай қарсылық білдірген жоқ. Рахмет. Сіздің маған қоятын қандай сұрағыңыз бар, өзіңізге қызықты? Енді соңғы қарым-қатынасың қашан болды? Жалпы мен айта кетейін, менде айтып жатыр ғой бәрінде 6 ай, 1 жылдап жүрген ара қатынас болмаған. Соңғы ара қатынас 1 жыл бұрын ноябрь, қараша айында болған. 1,5 апта жүрген. Бірақ өкінішке орай айырылыстық біз. Не үшін? Сондықтан иә, 1,5 апталық ара қатынасты. Ау? Қайтадан айтасың ба, естімей? Не дейсіз? Естімей жатыр. Қайтадан айтасыз ба, естілмей қалды деп? Жалпы менде негізі ара қатынас болмады деп айтуға болады. Себебі мен мүлде жігітпен тұрақты жаңа ұзақ уақыт жүріп көрмегенмін. Жалпы біз былтыр, естіп тұр ма жақсы, Арман? Иә, былтыр менде болды. Қараша айында өкінішке орай солай аяқталды. 1,5 апталық ара қатынас, өзіме де күлкім келеді. Енді солай болып қалды. Бірақ мен ештеңе деп қарсы айта алмаймын. Барлығы керемет басталған еді. Өкінішке орай онша емес аяқталды. Сізде соңғы ара қатынас қашан болды жалпы? 3 жыл бұрын болды менде соңғы ара қатынас. 3 ай бұрын? 3 жыл бұрын. 3 жыл бұрын? Иә. 17 жасыңызда ма? Бала махаббат? Соңғы рет солай болды. Аха. Ұзақ жүрдіңіздер ма? 3 ай жүрдік. 3 ай? 3 ай жүрдіңіз. Неге сізде содан кейін бір ара қатынас болмады? Әлде оған уақыт болмады ма сізде? Уақытта болған жоқ, қызды таба алмадық қой. Жалпы сізге қандай қыздар ұнайды? Ұзын қыздар. Мінезі, сыртқы келбеті, мысалы айтады ғой кейде, шашы ұзын болса, көзі қара. Маған мысалы боянған қыздар ұнамайды дейді кейбір жігіттер. Боянған қыздар ұнайды, слишком қатты боянбаса, сосын шашы средний болу керек. Біздің қыздың шашы ұзын, аса көп бояна қоймайды. Енді ойлана тұрыңыздар, кішкене екеуі де толқып отыр, Олжас. Әдеттегідей жаңағы келетін жігіттерге қолдау көрсетіп. Арман бауырым, қош келдің. Көргеніме қуаныштымын. Енді сені мен өзім алыстан келген қандастарымызды оралман деп емес, қандасымыз деп қабылдаймын. Соны дұрыс деп есептеймін. Саған қоятын сұрағым, енді кез келген ер жігіттің ұстанатын ұстанымы бар ғой. Мысалы үйің қайда десе, мен ата-анам қайда, үйім сол жақта дейді да. Ертең бәрі жақсы болып кетіп жатса, мына біздің қызбен қосылып жұп болып кетіп үйленетін жағдайға барып жатсаңыз, Монголия қалып кетесіз ба қызды, немесе осы Қазақстанда қаласыз ба? Жоқ, той сол жақта болады, Монголияда. И ұзатып сосын өзіміз осында тұрамыз. Осы Қазақстанға болашақта сосын ата-анаңызды осында көшіріп алғыңыз келеді, ода? Бітірген соң, иә. Сосын қоятын сұрағым не ма, жалпы мінезіңіз жайлы айта кетсеңіз, сосын қыздың бойында мынандай бір болады ғой жаңағыдай, бірдеңе істеп қояды, сразу бір көңілің суы сепкендей басылық болады да, қызға деген сезімің өшіп қалады. Сондай бір қандай көргіңіз келмейтін қыры бар қыздың бойынан? Мен өз мінезімді айта кетсем, негізі ақ көңіл адаммын, көп прикол айтып жүремін, қазір қысылып отырмын. Рекламадан кейін сөйлесек сразу да, әзір мен де жақынмын. Сол қыздың қасиеті дегенде, қыздың бір өзіне тән қасиеті болу керек қой, мысалы өзінің мінезімен баура болады там солай. Жоқ, енді андай ұнамай қалатын бір несі бар ма? Мысалы там біреулер де болады ғой, маған бәрі жақсы болып тұрған жағдайда да қыз өтірік айтса, мен бітті, одан уже теріс бұрыламын, көргім келмей кетеді деген сияқты, сондай бар ма сізде? Ондай жоқ, бірақ ұнатпай қалсам, бір мысалы бір несін көріп ұнатпай қалуым мүмкін. Ондай жоқ дейді. Назерке, сенде сондай бар ма, бір сондай ұстанатын өзің? Жалпы мен өтірікті жек көремін, тек қана шындық үшін әрдайым. Өтірікті суғаным сүймейді, қандай жағдай болмасын, шындықты талап етемін. Ер азаматтан да, өзімнен де. Егер де маған өтірік айтса, мен көңілім қалады. Бірақ мен негіз өзім өте ақкөңіл, кешірімді және де ашық мінезді болғандықтан барынша адамның ситуациясына кіруге, түсінуге тырысамын барынша. Бірақ көңілім қалады.
Анда кешірмейм, кек сақтайым деген адам емеспін. Тіпті біріме ренжісіп қалсам, ұмытып кетем. 6 секунд ұмытам. Осы орайда мен Назерке енді бәріміз бір отбасы болып отқаннан кейін, мына келіп отқан үміткерген Назеркені бір пихатет емес, былай мақтағым келіп отыр да. Өте сондай ақ көңілді, кішіпейілді қыз, өте бауырмал. Сәлеметсіз бе дейді маған келген сайын, мен өзімді бір ақсақал сезініп кетем кейде, сөйтіп маған амандасып енді үшінші маусымнан бері отырсыз ғой, жасы. Жалпы айтады ғой, мына қой асығы демегін қолға түссе сақа тұт, жасы кіші демегін дана болса аға тұт дейді ғой. Сондай жасы кіші болса да сондай даналығымен көзге түскен сондай қыз, жақсы қыз таңдап келдің, сондықтан да енді бәрі жақсы болып кетсін деймін, тезірек жұп болып үйленіп кетіңдер. Әумин әумин. Біздің дегенде жобамыздың басты ұстанымы сол ғой. Бірінші алғашқы үміткер және соңғы болса екен, әңгімелері бірден ақ жарасып кетсе екен деген ой біздікі. Енді көп сөйлемейтін аса бір қыздар кішкене белсенділік танытып, айым? Сұрағым жоқ, жігітіңе отырма жалпы? Иә, мен ойымша енді ең әдемі үміткер сияқты осы күнге дейін келген. Назерке бізде... Жоқ, жоқ, мен... Назерке бізде тоже жақсы қыз. Білмеймін, мен сұрағым жоқ менде. Ақбота, сіздің сұрағыңыз бар шығар мүмкін. Қыздардың барлығы не болды? Сызылып қалып, тек керемет жігіт келе қойып еді. Әлде қызғанып отырсыздар ма? Бота. Айымның басы кетіп отыр ғой деймін. Не қандай сұрақ қоямын деп жоқ. Сіз қызғаншақсыз ба? Иә. Қатты қызғанасыз ба? Қатты. Қыздың жаңа бірақ айтып кеттің, сен ұзын қысқа кию маңызды емес деп айтып кеттің, иә? Түсінікті. Ал қыздардың барлығы тек үндемей, қандай сұрақ қоятын білмей, бағдарламамыздың алғашқы түсірілімі сияқты. Жарайды, былай жасайық, танысып алсын, сізге келіп отыр ғой енді, Назерке. Шымылдықты ашамыз ба? Ашайық? Ашайық, танысын. Ресми түрде таныстыңыздар, көңіліңізден шықты ма? Айтады ғой енді алғаш рет көрген кезде, қандай әсер? Жақсы жігіт сияқты. Бір көргеннен мінезіңіз ашық, ақ көңіл, кішіпейіл, тәрбие көрген отбасыдан шыққаныңыз көрініп тұр. Жалпы өз-өзіңіз бір қарағанда менің ойымша сондай адам сияқты. Осы орайда айтып қалады деп ойламаймын. Анау кенже бір әңгімесінде айтып еді ғой, маған әдемі қыз керек, ұрпағымның әдемі болғанын қалаймын деп. Осы жерде сіздер жұп болсаңыздар, балаларыңыз сап әдемі болатын сияқты. Экспо, қолыңызды көтеріп отырсыз, сұрағыңыз бар ма? Иә, сұрағым бар. Қош келдің бауырым. Оң жағында Испания анау. Қал ғой туғаным. Қау ма? Просто қып-қыз болып таңдай, басқаша көрініп қалады. Мен сұрағым мындай, енді сұраққа көшейік. Сен Монголия елінен келдің, қош келдің Қазақстанға. Енді бұл Қазақ елінде мысалы ретінде әйел кісілер орамал киеді. Орамал. Сіздер жақта орамал кие ма тоже? Әрине, бізде қазақ сияқты. Енді мысалы ретінде бұл қыз енді болашақта орамал киім келмейді. Мысалы кім айтып кеткен, адамдар айтып кеткен, кім айтып кетті, Маржан. Мен көше шыққанда орамал кигім келмейді деп. Бұл кісі орамал кие ма или кимей ма? Үйде кейсін, базар жоқ ол, үйде кейетін, атайынен сәлем беруге. Сұққа шыққанда орамал кигізбейсіз, да? Экспо, мен айтым болма, я. Жалпы орамал тағу мәселесінде мағанда сұрақтар қойылған болатын, болашақты орамал тағасыз ба деп. Мен ойымша, орамал жаңа келін түскенде, ол міндетті түрде тағу керек, және де үлкен кісілер кесе, ол міндетті тағылу. Бірақ күнделікті орамал тағуға мен қарсымын, себебі ол күнде орамалмен жүру, ол біріншіден шаштың структурасына әсер етеді, екіншіден ол, білмеймін, дұрыс емес деп ойлаймын. Үлкен кісілер келсін, тағамын орамал, жаңа келін болып түскенде бір-екі ай тағасын. Бірақ оны күнде өмір бақи тағам деп
айта алмаймын. Сіз соған мысалға көзқарасыңыз қандай? Күнде тақпайтын болсаң, өй, сен айтасың, ой, мен күнде тақпаймын, атайының орнына келгенде тағам деп, мысалы ретінде үйден жүрсең, да, мына кетіп атасында орамал шашын бұрча-бұрча болып барады, сонда орамал көмектеседі ол саған жауап беруге. Экспо, мен өмірде жалпы әрдайым әдемі жүремін, мен анамды айтатын маған, қызым әдемі жүру керек әрдайым. Әдемі жүресің, дода-дода деген әңгіме жоқ, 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 әдемі жүресің, мен келсем, мен сен айтатқан жоқпын, сен жамансың деп. Просто мысалы ретінде ұнамайды орамал тақпаған қыздар. Енді ол сенің тікелей ойың, Ерсұлтан, мен саған анау керек емес шығар мына жақта. Жоқ, енді сұрақ қойды, Назерке жауап берді, бірақ сіз енді Алла бұйырса келін болып түсеңіз, сіз еріңіздің сөзін тыңдайсыз ғой, сондықтан ер азаматты да жауап беру керек шығар. Мүмкін таққаным қалайтын шығар, енді сіздің ойыңызды білейік. Арман, ойыңызды. Әке шешем туыс туған қасына тағады ғой, былай достарымен ары бері шыққан тақпайды ол. Күнделікті тағу міндетті ма үйлеріңізде, жалпы сіздерде қалай? Күнделікті, мысалы папама үйде болса тағу міндетті. Күнделік тағы міндетті, иә. Қазір сіз енді осында тұрасыз, бір сөзіңізде айтып қалдыңыз ғой, екі әпкем, екі қарындасым бар, үйдің жалғыз, а бір қарындасыңыз. Үйдің жалғыз ұлысыз. Бірге тұрасыздар ма, ата-аналарыңызға апарасыз? Иә? Иә, атаммен бірге тұрамыз. Назерке, тұруға дайынсың? Иә, мен қарсы емеспін, жоқ, ата-енеммен тұруға онда ешқандай қарсылығым жоқ, оған мен жақсы қараймын. Қарсы емеспін. Жақсы, Мадина. Сол сіздер осы Алматыда тұрамыз деп жатсыздар, иә, көшіп келіп. Сонда сіздер сіз Моңғолияның салт дәстүрін ата-анаңыз сияқты тұрып жатқаныңыз, сол салт дәстүрді нақты ұстай ма, жоқ? Мысалы, Назерке қазақтың қызы, қазақтың салт дәстүрі. Бұл жігіт та қазақ қой, ұлты қазақ, бірақ сіздер қанша жыл жері сол Моңғолия елі? Мен 4 жыл болды Қазақстан келгеніме. Бізде бірақ қазақ салт дәстүрі, қазақ, кәдімгі қазақ қаласынан келдім, сол. Біз тұратын қалалық қазақ. Жаңа оқуыңызды естімей қалдым, қай жақта оқимын деп айттыңыз? Қазақ автомобиль жол академиясы. Казади дейді. Казатакада ма? Казади. А, Казади. Мамандығыңыз қандай? Мамандығыңыз? Логистика. Логистика. Мадина, иә, сұрағыңыз. Жалпы мысалы сіздер семья болып жатсаңыздар, бір-бірлеріңіз ұнап жатсаңыздар, мысалы ажырасуға қалай қарасыздар, егер бір-бірлеріңіз түсінбей жатсаңыздар? Арада бала бар, бірақ ажырасуға қалай қарайсыздар? Жаман қараймын. Бір-бірімізді түсінбейсіздер, бірақ бала үшін сақтап қалуға болады ғой? Иә, енді ажыраспаймыз біз. Енді жоқ, ажырасасыздар ма, ажыраспайсыздар ма? Енді ажырас. Мәселеге байланысты. Адамдар енді ажырасамыз деп үйленбейді ғой енді. Иә, барша бірге. Дұрыс емес. Біздің Назеркенің кішкене мінезі бар да, мінезді қыз. Сон мінезін аяғына дейін көтеріп. Жоқ, Мадина, мен мінезім бар, бірақ мен жөні жоқ мінезімді көрсете бермеймін ғой, иә, біріншіден. Екіншіден ажырасу демекші ол отбасы адам құрған кезде ажырасамын деп отбасы құрмайды. Ажырасқаннан кейін үй болып кетейін, ары қарай бақытты болып кетейік деп құрады. Ешқашан жаман ойламау керек. Жақсы ойлар тек қана жақсылыққа жетелейді. Сондықтан әрдайым жақсы, позитивті ойлау керек. Сен мынандай, қазіргі мынандай осындай мінезіңмен сен ұзаққа шыдамайсың деп ойлаймын. Ренжіме, қандай мінезіммен? Ашық, жарқын, осындай тек жақсылықты ойлайтын мінезім ғана жамандыққа апарады деп айтқым келеді. Жақсылық жағынан емес, просто айтып отырмын, сен өзің мінезіңмен жаңағы басып тастайсың деп ойлаймын, сол себепті кішкене өзің мінезіңді төмендетіп түсірсең. Мен өз мінезім, адам ешқашан өзгермейді, бірақ өзгергісі келсе, өзі не байланысты. Адам айтады ғой, кез келген жағдайда өзін тәрбиелей алады деп. Мен мына жақта мінезім. Кітап отырған Анна ханым, кітап ашылмаған. Енді мінез туралы айтып айтудың қажеті жоқ. Жарайды, жарайды, жақсы. Жанерке, сұрағыңыз бар ма біздің үміткерге? Экспо қайда кеттіңіз? Веермен сәлем деп жатыр. Енді ештеңе етпейді, енді болып тұрады ондай, не болды сонша? Жанерке, иә. Қош келдіңіз, Арман. Шынымен де осы қатысушыларға қосыламын, өте нәзік, мейірімді. Жүзі жылы ғой жалпы Назеркенің бізді. Жүзі жылыдан түңілме дейді ғой. Өте керемет қызды таңдап отырсыз, мен сол үшін қуаныштымын. Мен енді екеулеріңізге ортақ сұрағым бар. Мысалы, сіз Моңғолияның қазағысыз. Мысалы, ертең екеулеріңіз бір-біріңіз ұнаттыңыздар, сүйдіңіздер. Қандай да бір мысалы, Назерке, ата-анаң қарсы болып тұрса, қандай да бір себептермен, болмаса Моңғолияның қазағы болған үшін осындайларға қарсы болып тұрса, екеулеріңіз ата-аналарыңызды қалай тыңдайсыздар ма? Сол ата-анаңыздың сөзімен кетесіз ба? Әлде жоқ, өзіңіздің сөзіңізде тұрасыз ба? Жалпы негізі ата-анам маған сенеді, маған ол жақсы тәрбие берген, және де әрдайым мені қолдайды, менің шешімімді барлығын. Сондықтан ол жағынан бізде ешқандай қарсылық болмайды деп ойлаймын. Мам, пап, көріп отырған шығарсыздар, әрдайым қолдайтындарыңызды білемін, сондықтан рахмет сіздерге. Жақсы, рахмет қыздар, жігіттер. Бағдарламаны біз жалғастырайық. Айтып жатырмын ғой, бізге келген үміткерлер аз емес, сондықтан уақытты жақсы жағынан үнемдеу тырысайық. Назерке, сізге сұрақ. Қоймас бұрын алдымен сырласу бөлмесін біз босатып алайық. Ол жерде бізде Маржан және
Куаныш есімді үміткер отыр. Шешімдерін білек, келіңіздер. Уақыт берілді, сырластыңыздар, шешімді білгім келеді. Маржан, таныстық қалай? Жалғасады. Жалғасады. Сөйлесіп араласқым келеді, көрім келеді. Олай болса, сіздерден видео, фото, суреттеріңізді күтеміз. Кездесу жақсы өтсін. Келгеніңізге қуаныштымыз, көп рахмет. Шығарып салайық қонағымызды. Бір қуаныштысы біздің жобамызға жақсы қыздар мен жігіттер үміткер болып келіп жатыр, барлықтарымыздың көңілімізден шығып жатыр. Ал Назерке, сізді таңдап келген үміткермен таныстықты жалғастырғыңыз келе ме? Сырласуға барасыздар ма? Иә, барайық сырласуға. Барыңыздар, шығарып салайық.